Алматының Түрксіб ауданындағы Нұршашқан шағын ауданында жаңа отбасылық дәрігерлік амбулатория ашылды. Күніне 100 адамды қабылдай алатын медициналық мекеме нөмірі 20-шы қалалық емхананың филиалы. Қала әкімі Ерболат Досаев жұмыс сапары барысында жаңа нысанның жұмысымен танысып қайтты. Жаңа дәрігерлік амбулатория Жұлдыз ықшам ауданындағы нөмірі 20-шы қалалық емхананың филиалы. Медициналық мекеме барлық қажетті заманауи құрылғылармен жабдықталған. Ауданы 1400 шаршы метр болатын екі қабатты ғимаратта қала әкімі Ерболат Досаев аралап дәрігерлермен тілдесіп қайтты. Сыбама поликлиника бөлімі керек емес. Просто сваның статусы қаншадан қабылданған, просто 100 адам күн сайын болғаннан кейін, былай қарағанда ішіндегісі бәрі оборудованиесі басқасы бір сапа бірдей болу керек. Ешқандай бөлмейміз енді. Халыққа қызмет көрсететін барлық специалистар, оның ішінде ең күнбе күнгі қажетті лор врач, хирург, акушер-гинекологи, окулист, яғни басқа да дәрігерлердің барлығы осы жерде бар. Ал емханаға тіркелген тұрғындардың қуанышында шек жоқ. Жаңа амбулатория салынғанға дейін шағын аудан тұрғындарына медициналық көмек 1975 жылы салынған 52 шаршы метр болатын нысанда көрсетілген. Қабылдау тек фельдшерлік, акушерлік бағытта жүргізіліпті. Ал кешенді ем алу үшін науқастар Жұлдыз шағын ауданында орналасқан нөмірі 20-шы емхананың негізгі ғимаратына барып жүріпті. Поликлиника ашылып, қатты қуанып жатырмыз. Мың алғыс білдіреміз. Бұрында қиналып, 20-шы поликлиникаға баратын едік. Қазір жанымызда қалаған уақытта келіп емделіп, қалаған уақытта дәрі-дәрмегімізді аламыз. Қазір бізге жақсы, қай уақытта келсек те емімізді алып, жаңағы дәрі-дәрмектерімізді тегін алып, осы жерде емделген жайымыз бар. Өте қуаныштымыз. Сондай-ақ қала басшысы жұмыс сапары барысында Бостандық ауданы Көктен 1 шағын ауданындағы жөндеуден өткен нөмірі 138-ші мектепті көріп шықты. 1989 жылы салынған оқу ошағын тексеру кезінде мегаполис әкімі мектепті сейсмикалық нығайту мен күрделі жөндеуден өткізу жөнінде тапсырма берген еді. Жұмыс былтыр желтоқсан айында басталған. Жоба аясында ғимараттың қасбеті мен шатыры жөнделіп, инженерлік желілері жаңарды. Арнайы мердігерлер өз жұмысын атқарып, уақытымен өткізіп, міне бүгін ашылуға дайынбыз. Мектебімізде 800 бала оқиды. Қазіргі таңда қасымыздағы көрші мектептер 21-ші гимназия мен 51-ші гимназияда балаларымыз бөлініп оқып жатыр. Мектепте заманауи стандарттарға сәйкес екі спорт және акциялы жабдықталған. Күрделі жөндеу аясында футбол мен спорт алаңы да жаңартылды. Одан өзге білім ошағындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында бейнебақылау камералары мен турникеттер орнатылған. Айта кетейін, қалада мектептердегі орын тапшылығын жою мақсатында қарқынды жұмыс атқарылып жатыр. Гүлмарал Изатқызы, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.